Әкем қора жөндеу кезінде тақтайлардан ескі шегелерді жұлғызып, соны түзеттіріп қоятын. Негізі шелегімен су жаңа шегелер болады. Оны нағыз шеге түгесілгенде болмаса пайдаланбайды. Жаңа шегені пайдалануға болмайды. Не керек, әкемнің тапсырмасы солай. Мен қораны жөндеуге шегенің тек ескісін түзетуім керек. Жаңасы бар ғой деп әкеме қарсы ауыз ашуға болмайды. Ондай ой басыма келіп тұрса да, оны ұмытуға тырысам. Әке білет, бала оны тыңдау керек. Бітті шаруа. Содан бір көлеңкеге отырып алып, балғам мен төсімді алып, қисық шегелерді түзеп, тықылдатам келіп. Түзету қиынның қиыны, өзі өмірі бітпейді. Клубтағы үнді мен соғыс кинодан қалғаны маздай ойыннан да қағылдым. Бел болса үзілердей талады. Мұрнымды қорсылдатып тартып қойып, не жеңіме сүйкей салып, әкемнің тапсырмасымен отырам. Сөйтіп шеге түзеймізіп жүргенде саусағымызды да балғамен оңдырмай соғып алып, ақ тырнағымызды көгертіп қоямыз. Өзімді өзім ұрып, оны қисық шегеден көрем. Әкем ұрсат, байқамайсың ба, көзің қайда? Балғаның ызасы өтіп тұрғанда әкеңнен ұрыс есту, одан да өткен ауыр соққы. Келесіде мұқият болуға тырысасың. Содан сол түзеткен шегелерді іске жаратамыз. Бірақ бір майысқан дүние сол тұсынан тағы да майысады екен. Оны көріп, сен бала дұрыс ұра алмайсың. Міне, бұлай соғат деп әкем балғаны менің қолымнан алып жіберіп, небір қиқа-жиқа майысқалы тұрған шегенің өзін су жаңа шегеде ағашқа оп-оңай қаға салады. Сонда мен ойлайтынмын, әкемнен темірге шейін қорқады екен деп. Тақтай қатты болып шеге кірмей жатса, соларға түкіре қояды сәл. Сосын әлгі шегенің шекесінен періп-періп жібергенде тоңмайға сұққан бал қасықтай сіңіп жүре береді. Ал соқаға шұңқыр қазғанда да жер тасты болып, күрек өтпей зықыңды шығаратыны бар емес пе? Сондайда әкем қолына күрек алса, бітті, қара жер жібіп сала береді. Тас па, тоң ба бәрібір, қопарылып түседі. Алақаны түкіріп жіберіп, әптеп кіріскенде маған әкем қаптауын қақыратып тесіп шығардай, сондай алып күшесі болып көрінеді. Менің әкемді көрсе көшедегі кез келген қабаған иттің үні өшетін. Сүзеген өгіз басын тұқыртып кейін шегінеді. Соның бәрін көріп өскен соң ба әкемді Асқар тауға, тау көтерген толағайға алып қабыладым. Тіпті ол өмір ауырмайды, ауырса да бәрін жеңіп шығады деп ойлаппын. Ол болса ер арысы әруақ деген, жүдеп бітіпті дерттен. Мен студентпін. Үйге бір барғанда суға шомылдырғам. Әлгі батыр, алып адам жеп-жеңіл. Балам құсатып әкемді құшағыма алып, оп-оңай көтеріп, төсегіне апарып жатқыздым. Тау көтерген алпамсы алыпты, менің бұлай көтергенімнің өзі. Қалай деп ештеңені ұғалар емеспін. Әкемнің мойнына мініп арқасына түспей атқып ойнаған мен жұмған жұдырығының ішіндегі кәмпитті алам деп ақтер көктер болатын. 4 саусағын өзі ашып, біреу қалғанда соған әлім жетпей титықтап, жыларман болатын мен енді келіп, әкемді бала құсатып көтеріп алыппын. Әкем бойындағы бүкіл күш қуатын маған бере салған секілді. Содан соң оңаша қалғанда егілдім, еңіредім, еңкілдеп жыладым. Әкем сал болып жүре алмай қалғасын қол арба бердік. Сол арбаға бір-ақ рет отырып, мені аулаға шығарыңдар деді. Ауланы, үй айналасын және қораны қарап шығыпты. Бәрінің орын-орында екенін көріп, осы тазалықты ұстап тұрыңдар дейді. Әкем әрқашан әрбір аспаптың, құрал жабдықтың өз орында болғанын қалайтын. Бір нәрсені қозғап қойсаң бірден біледі. Әкем тәртіпті сүйді. Бірақ бұл ол кісінің әсіре тәртіпшілдік емес еді. Тазалыққа аса мән беретіндігінің салдары деп түйген жөн. Себебі өтірік айтуды білмейтін, сондай жаны таза жан болатын. Көршіміз Қанатқали ағаның кішкентай ұл баласы ойнап жүріп, біздің қой қораға кіріп кетіп, бір қошақанға қолын тигізген екен. Оны көрген әкем сол қозыны көршімнің баласын атадым деп, сол бойда ұстатып жіберген ғой. Ақсуаттан бір ағамыз келген. Жас отбасы, көтерілісінде оң саулықты бере қойғаны да менің көз алдында. Қарыз сұрағандарға өзінде артық ақша болса да болмаса да береді. Және сол кісілердің кім екенін артынан ұмытып қалады. Сол ауруы бізге көшіпті. Қызығай, менің әкем кеңес заманының тәрбиесімен өссе де, Құдайды танып, дұға қылды, Аллаға сенімі болды. Құран сүрелерін жатқа білді. Әкем намаз оқымаса да, әр жұмысын Аллаға сыйынбай бастамайтын есімде. Бүгін ойға шомып отырғаным, бізде бір сол әкелердің қолынан шыққан шегеміз ғой. Майыссақ та, қисайтсақ та түзетті. Мінімізді үзбей күзетті. Қызға 40 үйден тыйым десе, ұлға одан да бетерме деп ойлаймын. Асылы ұлға 40 ұрудан тыйым болу керек. Иә, әкенің, азаматтың қамқорлығы, ақылы,
Өмір өнегесі балаға қашанда азық, онсыз болмайды. Онсыз елдің ертеңі бұлыңғыр. Ұл баланы ер азамат болуға, ал ерді әке болуға тәрбиелемей қазақ қоғамы кім көрінгеннің жетегінде кетеді. Айтпақшы, әкемнің қисық шегені түзетіп, оны пайдаланудағы ақылы мынаған келіп тіреледі. Ол бізге айтатын, ескі шеге ыстық су қастын алған, шыныққан, оны қақсаң өзінің татымен-ақ тұтып қалады. Бос болмайды, мықты ұстайды. Ал су жаңа шеге ол жылтырап тұрады. Сәл жел соқса суырылып кетеді. Сөйтіп соқаң босап, қабырған құлап қалады дейді. Су жаңа шеге жауын шашында, аяз боранда, аптап ыстықты көрмеген ғой. Сол себепті қораны желден қорғай алмайды. Ескі, тәжірибелі шеге қанша майысса да, түзетуін тапса, кәдеге жаратсаң, тұтас қабырғаны жалғыз өзі ұстап тұрады. Яғни бұл шеге біз сияқты, жас бала, жас жігіт ақылы толыспаса, ел мен жерге ие бола алмайды. Сәл қиындыққа шыдас мінез көрсетуге жарамайды. Ал оның қасында әкелер болу қажет. Сонда ғана әке көрген оқ жонады. Әкелі бала жау жүрек, әкесіз бала су жүрек дейтініміз содан. Мен өзімнің марқұм әкемді есіме алған сайын, балаларыма нені айтуды, нені үйретуді анық білем. Жерден тот басқан қисық шегі көрсем, көзіме жас үйіріледі. Ол шегені түзететін бұл елде бала қалмаған ба? Түзеттіретін әкелер қайда деп қайғырам. Әке балаға сыншы, қисық шеге жерде жатпасын.